Қызмет көрсету сапасының төмендігі, тесті инфрақұрылымның жоқтығы. Осы мәселелер отандық туризмді тұралатып тұр. Бұған қоса ел ішіндегі демалыс орындарына сапарлап барудың өзі бір мұң. Өйткені жолдардың сапасы нашар, темір жолға билет жоқ, әуе билеттердің бағасы аспандап тұр. Әуре сарсанға түскісі келмейтін турист сол себепті шетелдік саяхатты таңдайды. Саланың серпін ала алмауына осы жайттар себеп. Сарапшылар пікірін тілшіміз тыңдап көрді. Туризм саласында түйткіл көп. Ондағы кемшін тұстарды президент саланы дамыту жөніндегі кеңесте жіпкетізіп шықты. Сарапшылар туризмді тұралатып тұрған басты мәселе тиісті инфрақұрылымның жоқтығы дейді. Логистиканың нашарлығы да саланың дамуына қол байлау болып отыр. Негізі туризм ол Астанада отырып шешетін мәселе емес. Туризм ол аймақтарда жүзеге асады. Өйткені бізде туристік аймақтардың туристік дестинациялардың барлығы ол аймақтарда орналасқан. Кеше кондиционер жоқ деп айтты, мен кондиционер жоқ емес, тіпті кейбіреуінің терезесі ашылмайтын пойыздар болады, жаздың кезінде тіпті мүлдем пласкартқа отыру мүмкін емес. Алакөлге, басқа да аймақтарға, тіпті Алматыдан Қостанайға баратын пойыздың жағдайын көрсеңіздер. Туризм әлем бойынша ең табысты салалардың бірі. Қызмет көрсетудегі әлемдік экспорттың 30%, инвестицияның 7% және салық түсімдердің 5% туризмге тиесілі. Ал біздің елімізде 500 000-ға жуық адам осы салада еңбек етіп, нәпақасын тауып жүр. Қазақстанда турист салада 500 000-ға жуық адам жүр. Ал елімізде ішкі туризм бойынша 9,5 миллионнан аса турист былтыр елімізде саяхаттаған. Ал сыртқы туристерге келетін болсақ, шекарадан 8-9 миллион адам өтсе, оның 1 миллионы орналасу орындарында тоқтаған. Жалпы соның әсері бойынша орналасу орындары 20 миллиардтан аса қаржы тапқан. Қазақ жері көрікті өлкелерден кендеме салайда істің көзін тауып, одан табыс таба алмай отырғаны өкінішті. Мәселен, соңғы 4 жылда экономика құрылымындағы туризмнің үлесі 3,7%-дан 3,2%-ға дейін азайып кетті. Бұл әлемдегі орташа көрсеткіштен 3 есе төмен. Кеше президент айтты ғой, турист ол қону керек, ал бізде бір күнге командировкаға келіп кеткен адамды да турист деп санаймыз деген сияқтышы. Сондықтан бізде активность аз. Белгілі бір жерлерде алып барайын десең, ол жерде мысалға бір көлсай болуы мүмкін, бірақ ол көлсайдың жанында инфраструктура, индустрия жоқ, туристік индустрия аз. Сол себептен де бізде 2-3 күндік турлар жасауға қиынға соғады. Көбінесе сол туры выходного дня, 1-2 күндік тур, ал онымен не сол аймақ ақша таппайды, не қонақ үйлер ақша таппайды. Туризм индустриясы комитеттің мәліметінше биыл отандық туризмді дамытуға 433 миллиард теңге бөлінді. Осы бағытта 297 инвестициялық жоба іске асырылады. Сондай-ақ 3200-ден аса тұрақты, 4500-ға жуық уақытша жұмыс орнын құру көзделген. Комитет төрағасының айтуынша, курорттық аймақтарды дамытуға инфрақұрылымдық жобалардың орындалуына баса мән берілмек. Елімізде жаңағы осы топ 23-тен жаңағы 3 нүктеге жаңағы көңіл бөлуді тапсырды. Ол жаңағы Маңғыстау облысы болады, сонымен қатар Алматы тау шаңғысы, сонымен қатар мынау Боровой жерін дамыту керек болады. Бұл бойынша біз енді нақты өзіміздің жоспарымызды дайындаймыз. Бұған көбіне енді әрине бізге көмек беретін жергілікті атқарушы органдар, солармен нақты жұмыс істейтін боламыз. Туризмнің дамуы үшін цифрлық технологиялардың рөлі маңызды. Бұл ретте мемлекет басшысы бұл жұмысты ширатып, оған әлемнің түкпір-түкпірінен шетелдік IT мамандарды, яғни цифрлық көшпенділерді тарту ісіне айрықша мән беру қажет деді. Бұл бағытта қолға алынған алғашқы жобаларда баршылық. Шетелдік туристерге келу кезінде е-қонақ деген жүйені ойлап, оны нарыққа шығардық. Оның аясында шетелдік туристер келіп, елімізде миграциялық службаларда уақыт жоғалтпайды. Бұрын мысалы 1-2 күн жоғалтатын болса, қазіргі таңда бірнеше минутта орналасу орындарында паспортты беру арқылы ол міндеттемеден арылады. Туризмді дамытумен қатар қоғамда экологиялық мәдениетті де қалыптастыру керек дейді мамандар. Өкінішке қарай өзен көлдің жағасын орман үшін қоқысқа толтыратындар әлі де азаймай тұр. Сондықтан бұл да өткір мәселенің қатарында. Қуандықтан Абас, 24 KZ.